Ағымдағы жылдың 13 қарашасында Кентау қалалық жастар орталығында салық төлеушілермен, яғни ауыл әкімдері, мекеме бас есепшілері, жастар, заңды тұлға басшылары, жеке кәсіпкерлер, шаруа қожалық басшылары, қоғамдық пікір көшбасшылары және де жергілікті бақ өкілдері қатысуымен салық заңнамасын түсіндіру, мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алу бойынша семинар болып өтті. Семинар барысында Түркістан облысы бойынша мемлекеттік қызмет көрсету басқармасының басшысы Сәуле Шеринбекова мемлекеттік кірістер органдарының басты мақсаттарының бірі салық төлеушілерге жоғарғы сапалы мемлекеттік қызмет көрсетуге қолайлы жағдай жасау жөнінде баяндама жасады. Органдарына 45 түрлі қызмет көрсетілетін болса, соның барлығы дерлік бүгінгі таңда электронды алуға қолжетімділік жасалған. Төлеушілердің бір жағынан сауаттылығыменен қолжетімділікті ұтымды пайдалана білуін көрсеткен болса, екінші жағынан осы электронды түрде қызмет алу барысында көптеген келеңсіз жағдайлар кездесуде. Мен бүгінгі кездесу барысын пайдаланып сондай мәліметтер туралы бөлісуге келдім негізінен. Барлықтарыңыз білесіздер, электронды түрде қызмет алу үшін бірінші керегі бізге электронды цифрлық қолтаңба, иә, қазіргі былай қарапайым тілмен айтқанда ЭЦП дейсіздер, ключ дейсіздер, жаңағы флешкаға жазып аласыздар ғой өздеріңіз. Мысалы электронды үкімет порталы арқылы бүкіл мемлекеттік қызметтер, тек кірістер органдары емес, бүкіл мемлекеттік органдарға қатысты қызметтер алуға болады, иә. Сол электронды цифрлық қолтаңбаны алу барысындағы жауапкершілік туралы айтқым келеді бүгінгі таңда. Өйткені салық төлеушілердің салықтық бақылауға ілінуі негізі тіркеуінен басталады. Бүгінгі таңда салық төлеушілерді тіркеу деген қызмет жүзеге асырылмайды, себебі ол да электронды түрде қолжетімді. Сондықтан бізге жеке тұлғалар ЖСН алғаннан бастап жаңағы база арқылы автоматты түрде салық органының базасына келіп өз салық төлеуші ретінде автоматты түрде тіркеледі. Бірінші қол қоятын қағаздарыңыздың ішінде бір қағаз болады. Осы электрон цифрлық қолтаңба қандай іс-әрекет жасаса да осыған мен өзім жауапкершілік беремін, жауап беремін деген жауапкершіліктің мойындарыңызға аласыздар сол кезде, бір птичка қойған кезде. Сол сәттен бастап сол электрон цифрлық қолтаңба жаңағы ключтарыңызбенен не жасалса да, тараз кәсіпкер ретінде тіркелді ма, қандай есептілік тапсырылды ма, тапсырылмады ма, барлығына сіздер жауапкершілік аластар деген сөз. Сонымен қатар өндірістік емес төлемдер басқармасының бас маманы Әсенбек Тулефов, Кентау қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының басшысы Арман Тілепбаев салық заңнамасына енгізілген өзгерістер мен толықтырулар және салық түсінігі, салық саясаты, салық мәдениеті тақырыптарында, оның ішінде жалпыға бірдей декларациялау, жеке тұлғаның банкроттығы, мемлекеттік кірістер саласындағы жобалар мен акциялар, қолданысқа енгізіліп жатқан мобильді қосымшалар туралы тағы да басқа салық мәселесіне қатысты баяндама жасады. Құрметті семинар қатысушылар, мынау енді Сәуле Әбдішіңізі бұл нәрсені айтып кетті ғой, жаңағы дара кәсіпкерлер туралы. Енді сіздерге дара кәсіпкерлердің, заң тұлғалардың салық режимдері бойынша мен қысқаша айтып өтейін. Оны көбісіңіз білесіздер, арнаулы салық режимдері бар. Патент негізіндегі арнаулы салық режим, оңайлатылған декларация негізіндегі арнаулы салық режим, бөлшек салық негізіндегі арнаулы салық режим, тіркелген шегерім, сонымен қатар ауыл шаруашылығы өнім өндірушілерге арналған арнаулы салық режимі бар, және шаруа қожалықтарына арналған бірыңғай жер салығы негізіндегі арнаулы салық режимі. Ең бірінші айта кететін нәрсе, мынау ауыл шаруашылығын шаруа қожалықтары енді 3 жыл бойы салықтан босатылды. Сондықтан оның алдында жердің бағасына сай салық төленетін болса, қазір осы 3 жылдан бері шаруа қожалығының табысынан 0.5% төлейді қазір. Сондықтан соны естеріңізге ала жүріңіздер. Ол жерде бағана әріптесім айтқандай, көбісі дара кәсіпкерлікті ашады, жаңағыдай бір пенсияға шығатын кезде, жаңағы сондай кезде де жаңағы арнаулы салық режимдерін қолданып жатады. Осы именно шаруа қожалықтың арнаулы салық режимдерін қойып отырады. Хотя оларда ауыл шаруашылық жері жоқ, ауыл шаруашылық өнімін өндіруге өндірмейді. Сондықтан ондай жағдайда оларды біз жалпыға бірдей белгіленген режимге өткізіп, оны тиісті салықтарын төлетудеміз. Бүгінгі кезекті жиналысымыз Кентау
қаласындағы салық төлеушілермен кездесу өтті. Кездесу барысында салық төлеушінің тіркелген басынан бастап, тіркеуден шығуға дейінгі аралықтағы салық төлеушінің барлық міндеттемелері, мемлекеттік кірістер органдарынан алатын қызмет түрлері, оның электронды түрде алуының артықшылықтары, мүмкіндіктері туралы толық қарастырылып, барынша салық заңнамасына түсіндірме жұмысын жүргіздік. Семинар барысында көптеген мәселелер талқыланды. Әсіресе электронды түрде алу барысындағы электронды цифрлық қолтаңбаның жауапкершілігі туралы айтылды. Салық төлеушілерге қызықты мағлұмат берілді деп ойлаймыз. Семинар соңында салық төлеушілер тарапынан қойылған сұрақтарға толыққанды жауап берілді.